Аниме, манга және компьютерлік ойындардың жанкерлері Гонконгтағы тақырыптық көрмеге тағы да жиналды. Іс-шара жылына бір рет өтеді. Көптеген қонақтар үшін бұл әртүрлі кейіпкерлерге, өрмекші адамнан трансформаторларға дейін өзгеру қабілетін көрсету мүмкіндігі. Көрменің бір ерекшелігі шектеулі таралымдағы өнімдер. Бұл негізінен комикстердің, мультфильмдердің және бейне ойындардың кейіпкерлерінің фигуралары. Біреу анимацияға немесе комикстерге ғашық болса, олар ұқсас өнімдерді ойыншықтарды немесе интерьерге арналған әшекейлерді сатып алғысы келетін табиғи нәрсе. Бұл тенденция көп жылдар бойы бар және тамырын жайып жатыр. Әр елден келген 29 суретші Манчичи мультфильм кейіпкерлерінің мүсіндерін ұсынды. Әркім өз нұсқасын көрсетті. Бұл пандемиядан кейінгі бірінші оқиға, сондықтан мен оны асыға күттім. Көптеген қызықты экспонаттар мен дизайнерлік ойыншықтарды көру өте жақсы. Сондай ақшарада жарыстар мен би сайыстар да болды. Олар өздерінің сүйікті кейіпкерлерінің рөліне үйренген косплейлерді тартады. Осындай байқаулардың жеңімпаздары үшін модельдік бизнес пен ойын-сауық индустриясына жол ашылады. Animation Comics Game көрмесі 24-ші рет өткізіліп отыр. Оған 100-ден астам экспонент қатысуда. Іс-шара 5 күнге созылады. Бұл Бразилияның Витория портында 4 нигериялықты құтқару сәтінің кадрлары. Олар 2 апта бойы Атлант мұхит арқылы жүзген кеменің рөлінде болды. 10-ші күні қашып бара жатқандардың тамағымен суы таусылды. 14-ші күні оларды полиция байқап құтқарып қалды. Менің басымнан өткен жағдай өте қорқынышты. Бірінші рет мен мұны бұрын ешқашан жасаған емеспін, бірақ мен кетуге шешім қабылдағандықтан батылдықты жинадым, бірақ бұл оңай болған жоқ. Теңіз толқынында кеме тербелді. Мен қатты үрейлендім. Екі заңсыз мигрант олардың өтініші бойынша Нигерияға қайтарылды. Тағы 2 адам, Мэтью және Роман, Бразилиядан баспана сұрады. Мен Бразилия үкіметі мен мигранттарға арналған баспана мені аяп жұмыс тауып беруін сұраймын. Нигериялықтар экономикалық қиындықтар, саяси тұрақсыздық және қылмыс салдарынан үйлерінен қуылғанын айтады. Роман өзінің сапарын Лагоста бастағанын айтты. Бір досы оны қайыққа отырғызып, Либерия туы ілінген кемеге апарып, рөлде қалдырды. Роман ол жерден тағы 3 бейтаныс адамды тапты. Олар жүзіп жүргенде жолдастары оны суға лақтырып жібереді деп қорықты. Бір ретте 4-еуі де теңізшілердің көзіне түспеуге тырысты. Өйткені олардың реакциясы қандай болатыны белгісіз еді. 4 нигериялық Еуропаға жетуге үміттенеді, бірақ Атлант мұхитының арғы жағында аяқталды. Бұл оларды таң қалдырды. Ал мигранттарға арналған баспанада олар саяхаттаудың мұндай қауіпті тәсілі туралы алғаш рет білгендерін айтады. Грекиядағы Сунион мүйісіндегі Посейдон ғибадатханасының үстінен жарық ай көтерілді. 1 тамызда ол жерге әдеттегіден көбірек жақындады. Екі аспан денесінің небәрі 357 мың километр ажыратты. Бұл құбылыс Суперай деп аталады. Рио-де-Жанейрода Суперай осылай көрінді. Ол Гуанабара шығанағында орналасқан Панди Азукар тауын керемет жарықтандырды. Оның атауы қант нан деп аударылады. Қант батонының әдемі көрінісі ашылғанда мұндай көріністі көру үлкен бақыт. Иерусалим тұрғындары да Суперайға тәнті болып, көбісі осы үшін ескі қалаға келді. Бір жолы Суперай Бекре деп аталады. Бұл есімді оған ежелгі уақытта үндістер қойған. Соңғы жаз айы жүрі тұрғындарына 2 рет Суперайды береді. Келесі жолы оны 30-шы тамызда көруге болады. Бұл Суперай көк деп аталады, өйткені бір айда 2 Суперай өте сирек кездеседі. Соңғы рет мұндай жағдай 5 жыл бұрын болған. Ант тауларының биігінде жергілікті боливиялықтар құрбандық отынын жағып қолдарын күнге қарай көтереді. Тамыз айының басы, яғни Пачамаманы, жер ананы құрметтейтін уақыт келді. Кечуа және аймара үндістері үшін бұл ең жоғары әйел құдайы. Рәсімге қатысушылар құрбандықтарды жағып Пачамамадан амандық сұрайды. Пачамама жер анаға тамақ керек, сондықтан жемістер мен тәттілер әкелдік. Пачамама жермен құнарлылықтың құдайы, ол тауда тұрады деген болжам бар. Пачамама тау жануарларына қамқорлық жасайды, сонымен қатар егін жинауға көмектеседі. Бәйбіше ашуланса, жыл өнімсіз болады. Пачамама бізге батасын беріп, жақсы өмір сүруіміз үшін тамақ пен су береді, сондықтан құрбандық шалу арқылы пачамамаға алғыс айтамыз. Рәсім үшін ең қолайлы күн 1 тамыз, бірақ үндістер пачамамаға ай бойы құрбандыққа келеді. We'll be right back.
Бір кездері әйгілі Нью-Йорк қонақ үйі болған. Енді бұл мигранттарды қабылдау орталығы Рузвельт Манхэттеннің іскерлік орталығында. Орталық станциядан бірнеше қадам жерде орналасқан. Өзінің танымалдылығының шыңында ол 900-ге дейін қонақтарды қабылдады. Бүгін ол мамандығын өзгертуге мәжбүр болды. Өйткені Нью-Йорк мигранттардың көшеге жаппай келуіне жол бермеу үшін күресуде. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша қонақ үй толып жатыр. Ішінен орын таба алмаған мигранттар көшеде күтуге мәжбүр. Кіреберісте кезек көрінеді. Адамдар отыруға және ұйықтауға арналған картон қораптармен тұрады. Қалалық әкімдігінің мәліметінше өткен көктемнен бастап қалаға 90 мыңнан астам баспана іздеушілер келген. Күн сайын 300-ден 500 адам келеді. Осыған байланысты қала билігі АқШ пен Мексика шекарасында жаппай таратылатын парақшаны дайындады. Онда мигранттар Нью-Йоркке бармауы керек, өйткені орын жетіспейді және бұл көлік, тамақ және жалға берілетін мүлікті қоса алғанда өмір сүруге өте қымбат қала. Баспасөз мәслихатында Нью-Йорк мэрі Эрик Адамс барлық ересектерге арналған мигранттар орталығында болу 60 күнге дейін шектелетінін айтты. Егер осы мерзім ішінде олар тұрақты тұрғылықты жерін таппаса, онда олар басқа қалаға көшуге өтініш беруге міндетті болады. Нью-Йорк тұрғындары біздің қала мен ел әрқашан иммигранттар үшін ашық екенін біледі. Олардың көмегімен біздің қаламыз және бүкіл еліміз салынды. Бірақ біз штат пен федералды үкіметтің көмегінсіз 10 мыңдаған адамдарды өз бетімізше қабылдай алмаймыз. Бір қызығы, мигранттар Нью-Йорк пен Вашингтонға Техас штатының губернаторы республикашыл Грег Эббот арнайы автобустармен жеткізіледі. Ол және оның партиясы Дональд Трамп енгізген АқШ-қа мигранттардың кіруінің қатаң ережелерін жеңілдеткен Джо Байден бастаған демократтарды ұзақ уақыт сынға алды. Олардың айтуынша, бұл көші-қон дағдарысын нашарлатқан релаксация. Германияның оңтүстігіндегі фермада Микки Маус және оның құрбысы Минидің үлкен лабиринті пайда болды. Лабиринт ішіндегі серуен әсіресе күнбағыстардың арасында нағыз квестке айналғандай. Қонақтарға арнайы карталар беріледі. Олар карталар арқылы жасырылған маркаларды табулары тиіс. Мен бұл жақта болдым. Маған бұл әрбір жерде жүгіріп маркаларды іздеген өте ұнайды. Көптеген маркаларды табуымыз керек, кейін оларды штамптауға болады. Бұл кішігірім ойын-сауық саябағы Утинг лабиринті ретінде танымал. Фермер Ули Эрнст пен оның көмекшілері лабиринттерді 1999 жылдан бері жасап келеді. Биылғы жылы Walt Disney компаниясына 100 жыл толады. Осыған орай біз арнайы лабиринт жасауға тырыстық. Барлығы бүгінде Микки Маус пен өзге де кейіпкерлердің айналасына келуде. Лабиринт 3,2 шаршы километр жерге орналастырылған. Барлығы бұл жақта 360 мың өсімдік бар. Арасында күнбағыстар, жүгері және мальва бар. Оле және оның жұбайы Корин оларды мамыр айында отырғызған. Бұл жұмыста оларға 22 қызметкер көмектескен. Біз бұл жаққа жыл сайын келеміз және лабиринттердің әртүрлі тақырыптарға арналғаны өте ұнайды. Әр жыл сайын бұл жақта жаңадан тақырыптар пайда болады. Балаларға бұл жақта ойнап, күлу, жүгіру және өзге де ойын-сауық құру ұнайды. Бұған дейінгі лабиринттер әртүрлі атақты адамдарға, оның ішінде Леонардо да Винчи, Эйнштейн және Бетховеннің туындыларына арналған болатын. ЮНЕСКО-ның мұра комитеті Австралияның үлкен тосқауылы рифін қауіп төнген жерлер тізіміне қайта енгізген жоқ. Сонымен бірге ол әлемдегі ең үлкен маржан рифінің экожүйесі мұхиттардың ластануы мен жылынуына байланысты үлкен қауіп төндіретінін ескертті. Австралия көптеген жылдар бойы рифті тізімнен шығаруға тырысты, өйткені бұл оның дүниежүзілік мұра мәртебесін жоғалтуға және туристердің тартымдылығын жоғалтуға әкелуі мүмкін. Ел үшін бұл экономикаға жыл сайын шамамен 4 миллиард ақш долларын құрайтын және 64 мың жұмыс орнын қамтамасыз ететін маңызды орын. Қараша айында ЮНЕСКО риф маржан ағартудың жиі жағдайларынан кейін әлі де қауіп төніп тұрған жерлер тізімінде қалуы керек деп мәлімдеді. Бірақ соңғы есепте ұйым Австралияның осы табиғи нысанды қорғау үшін бірқатар тиімді шаралар қабылдағанын атап өтті. Осылайша билік рифті қорғауға 1,2 миллиард австралиялық доллар бөлуге уәде берді. Бөгеттерді федералды қаржыландыруды алып тастады және риф аймағындағы судың сапасына әсер етуі мүмкін көмір шахтасын салуға рұқсат бермеді. Шешім жобасында климаттың өзгеруі, судың сапасы және тұрақты балық аулау саласындағы айтарлықтай жетістіктер туралы айтылады. Бұл рифті күшті және тұрақты етеді.
Бүгінде солтүстік жарты шардағы көршілеріміз аптап ыстықтан зардап шегуде. Онда соңғы 100 мың жылдағы температура рекордтары тіркелуде. Орман өрттері АКШ, Канада, Европаның кейбір аймақтарын және біздің солтүстік Квинсленді өртейді. Қыстың ортасында бізде бұрын-соңды болмаған жылу кезеңдері болады. Бұрын-соңды болмаған жылы сулар әсіресе Эль-Ниньо фонында үлкен алаңдаушылық тудырады. Бұл үлкен тосқауыл риф үшін қауіпті, сондықтан әлі қуанатын уақыт жоқ. 1985 жылдан бастап түсінің өзгеруіне және басқа факторларға байланысты үлкен тосқауыл рифі маржан полиптерінің жартысынан көбін жоғалтты.